Жаңа сайланған мәжіліс пен мәслихаттар аса күрделі кезеңде жұмыс істейтіні белгілі. Осы орайда депутаттардың алдына қойылатын мақсат міндеттер туралы сұрап білу үшін президент жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты әлеуметтік экономикалық зерттеу бөлімінің жетекшісі әлеуметтанушы Жанна Кәрімованы шақырдық. Қош келдіңіз, Жанна ханым. Кеш жарық. Енді мәжілістің жаңа құрамы 70%-ке жаңарды деп жатыр. Жалпы осы жаңа құрамнан біз қандай да бір жаңашылдық күте аламыз ба? Я шынымен де саяси партиялардың парламенттегі фракциялары маңызды дәрежеде жаңарды. Жас шамасы төмендеді. Сонымен қатар саяси партиялардың фракцияларының құрамындағы әйелдер мен жас адамдардың 35-ке дейінгі жас адамдардың үлесі ұлғайды. Әлбетте жаңа адамдардың келуі парламент жұмысына серпін береді. Парламентте қаралатын сұрақтарға деген көзқарастардың жан-жақты болуына, түрлі әлеуметтік топтардың мүдделерінің ескерілуіне септігін тигізеді деген ойдамын. Жанна Кәрімқызы, мынаны айтыңызшы, енді әлеумет қашанда маңызға ие, әлеуметтік мәселелерді қолдауда оларға бір маңыз беруде жалпы қандай заңдар қабылдану қажет деп ойлайсыз? Қандай шаралар қолға алынуы қажет жаңа парламентте? Негізінен енді заңдар өздігімен әлеуметтік мәселелерді шешпейді. Бұл көбінесе жаңағы заңдар, көптеген мемлекеттік бағдарламалар, жол карталар, көптеген саяси жаңағы шешімдердің кешені әлеуметтік мәселелер шешуге септігін тигізеді. Енді тікелей заң мәселесі жөнінде айтатын болсақ, қазіргі уақытта мәжілістің жаңа құрылымының алдында тұрған басты міндеттердің бірі бұл әлеуметтік кодексті қабылдау. Бүгінгі күнде қоғамды әлеуметтік қорғау қолдау саласында 17 заң, 100-ден астам ереже күшіне енуде. Осы көптеген нормативтік құқықтық актілерді жүйеге келтіру қажеттігі туындап отыр бүгін. Мұндай практика негізі шет елдерде көп кездеседі. Франция, Германия, Индия, тағы басқа елдерде әлеуметтік кодекстер бар. Біздің бүгінгі күнінде осы жұмысты өткізу өте маңызды, себебі әлеуметтік кодексті қабылдау негізінде қоғамның әртүрлі топтарына көрсетілетін әлеуметтік көмек түрлеріне түгендеу жұмысын жасауға болады. Яғни ревизия жүргізу арқылы қандай әлеуметтік топтар әлі де болса толық дәрежеде қамтылмаған, осы сұраққа жауап беру арқылы қосымша әлеуметтік қолдау шараларын қабылдауға болатын болады. Яғни жетілдіру мақсатында және президенттің қолға алған берген нақты реформалар бар, мысалы басталған, қазір енді жалғасын табуы тиіс. Жаңа парламентте нақты қандай шаралар қолға алынуы тиіс осы реформаларды ары қарай жүзеге асыру үшін? Енді жаңағы 6-шы шақырылымдағы депутаттардың бастап кеткен жұмысы бұл жаңағы 5 институционалды реформалардың заңнамалық сүйемелденуін қолға алу болатын. Қазіргі уақытта, мысалға, 15-ші қаңтарда президент мәжілісінің жаңа құрылымына үндеу жолдайтын болады. Реформалардың жаңа пакеті күтілуде. Сонымен қатар қаңтар айының соңында кеңейтілген жаңа үкіметтің отырысы өтеді президенттің төрағалығымен. Ол кезде әлеуметтік жаңа 2020 жылдың әлеуметтік экономикалық даму нәтижелері қаралады және ақпанда ұлттық қоғамдық келісім кеңесінің отырысы өтеді. Яғни бір қатар жаңа реформалар ұсынылатын болады. Осы реформалардың заңнамалық сүйемелденуін қамтамасыз ету тікелей жаңағы мәжілістің қарауында болады. Сонымен қатар 2021 жылға арналған үкімет тарапынан заң жобаларды әзірлеу жоспары қабылданды. Бұл жоспар бойынша 19 заң жобасын әзірлеу қарастырылған. Оның 5-еуі алдыңғы 6 айда қарастырылатын болса, 14-і екінші жартыжылдықта мәжіліспен қаралатын болады. Сонымен қатар жаңағы пандемияға байланысты бәріміз білеміз, экономикалық жаңа қиындықтар туындады. Осы экономикалық өсімді қалпына келтіру бойынша жоспар 2020 жылдың желтоқсанында аяқталған болатын. Менің ойымша жаңағы 2020 жылдың әлеуметтік экономикалық даму нәтижелерін қорытындылаған соң бәлкім келесі жоспарға жаңағы жол ашылатын шығар. Елдегі жағдайға байланысты енді әрі қарай дейсіз ғой. Жоспар көп, мақсат көп, бәрі айқын. Жақсы, Жанна Кәрімқызы, арнайы студиямызға келіп, мына сұрақтарымызға нақты жауап беріп жатсыз. Сізге алғысымызды айтамыз. Рахмет.